Және қанша елден қанша суретшінің туындылары қойылып отыр? Осы сұраққа жауап бергенсеңіз. Енді фотография өнерін біз бірінші рет халықаралық деңгейде ұйымдастырып жатырмыз. Бұған Париж, Франциядан, Италиядан, Америкадан, Түркиядан, Жапониядан ең танымал, бұлайынша бүгінгі тілмен айтқанда брендке айналған жақсы өзінің шеберлерін шақыруға тырыстық. Олардың 200-ге тарта фотографиялары ұлттық музейде 1 шілдеден бастап тұр. Және онымен бірге қатар өзіміздің де ең мықты фотожурналистика саласында жұмыс жасап жатқан бауырларымыздың фотоларын біріктірдік. Және енді тағы бұл фестивальдің бір мақсаты, бұл келген Жан Турко бар, Йошида Шигеру мырзалар Қазақстанның ең мықты жерлерінде аралады. Бурабайды, Баянауылды, Шарын каньондарын, Алматыны, Шымбұлақты, Ұлытауды. Олар өздерінің камераларына оның бәрін түсірді және сондай керемет табиғаты әр салалы мемлекетте болғандарына қуанышты екенін айтып жатыр. Демек, бұлардың барлығы сол фотографиялармен өздерінің әлемдік танылған брендтерін ары қарай басқа фестивальдарға да қатысамыз деп қуанып отыр. Демек, біздің Қазақстанның табиғатын, әсем астанасын жақын араларда бүкіл әлем бұдан да жақынырақ біледі. Өте тамаша идея, расында да әлем фотографтарын басын біріктіріп, Астананы елді сырт мемлекетке жарнамалау, бұл өте туризмнің де қолға өте жақсы дүние екен. Енді Жан мырза мынандай сұрақ қойым келіп отыр. Шарын шатқалын аралапты, сонымен қатар Шымбұлақ және Қазақстанның көптеген түкпір-түкпірін. Қай жер ерекше ұнады екен? Осыны сұрай кетсеңіз, Лаура ханым. Бір минутқа. Өйткені бұл Жан табиғатты емес, тек Астананы түсірді. Тек Астананы. Жапондық суретшіміз Баянауылға барды, итальяндық досымыз Шарын шатқалына барды, Жан Астананы түсірді. Енді Астана туралы әсерін білейік енді. Жаңа қойған едік, бірақ жауапсыз қалды сұрағымыз. Vous êtes content avec Astana? Je suis. Vous êtes content avec Astana? Қай ғимараттар ұнады екен ерекше? Qu'est-ce que vous plaît au Astana? Absolument. J'ai adoré et j'adore Astana pour la beauté de la ville, la façon dont la construction à Astana. Je trouve que vous avez donné aux architectes toute liberté et ils ont exprimé tout leur savoir-faire et tout leur art d'une manière exceptionnelle. Traduis ça déjà. Жалпы Астана қаласының бүкіл архитектурасы, осы дүние жүзіндегі архитектураларға құсаттым дейді. Яғни бұл кісіге өте қатты ұнаған. Je pense qu'on ressent l'attitude des autorités, que ce soit le président de la République, que ce soit le ministre de la Culture, que ce soit tous les gens qui sont importants dans la ville, à créer une ville qui soit une ville moderne, une ville intéressante à tous les niveaux. Жалпы білім министрлігі және мәдениет және спорт министрлігі сонымен қатар президентіміздің осындай Астана секілді дүние жүзіндегі сондай модерн дейді ғой, яғни жаңа үлгіде салынған қала екен, маған қатты ұнап жатыр дейді. Қай ғимарат ұнады? Сұрап беріңізші, әсіресе хан шатыр ма, жоқ әлде Quel bâtiment vous plaît? Les bâtiments sont tous différents et ont tous une personnalité. Жалпы бүкіл ғимараттар әртүрлі дейді және өзінше ерекше дейді. Бәрекелді бізде. En plus des bâtiments, ce qui m'a intéressé à Astana, c'est la jeunesse de la ville. Жалпы Астана елінде қатты маған ұнағаны ол жастар деп тұр. Жастар Jeunesse de la ville, jeunesse de la ville. Яғни жастар, сонымен қатар Астананың жас болғандығы. Астана өте жас қала, сонымен қатар болашағы бар қала деп отыр. Себебі осындай бар жоғы аз ғана уақыттың ішінде, яғни соншалықты әдем болғандығы бұл кісіге таңғалды. Jeunesse de la ville au niveau de l'architecture, mais aussi au niveau des habitants. Il y a beaucoup de jeunesse dans les habitants de la ville, il y a beaucoup d'enfants et on sent que c'est une ville qui est tournée vers le futur et vers l'avenir de ses enfants.
Жалпы жас отбасылар, балалы жас отбасылар көп екен. Сол бұл кісіні өте таңғалдырды. Яғни қазақстандық адамдар жалпы өздерін ғана ойламайды, балаларды, болашақты ойлайтын. Сол себепті болашағы бар мемлекетте деп ойлаймын деп айтып отыр. En plus, moi qui suis parisien, j'assiste à Paris à la ville devient dangereuse, alors qu'à Astana, on est tout à fait tranquille, on se sent tout à fait en sécurité et c'est très agréable de se promener à Astana. Жалпы Астана өте жаңағыдай жанға жайлы қала дейді. Бұл жақта өзіңді жайлы сезінесің. Сол себепті бұл жақта қыдыру маған өте қатты ұнады. Ой, рахмет, merci. Et globalement, je me suis senti très comme chez moi à Astana et je dois dire que je me suis même mieux senti à Astana qu'à Paris. Мен Парижде емес, Астанада өзімді жайлы сезіндім дейді. Париждегі қарағанда. Онда болса, біздің кейбір қазақстандық көрермендеріміз Парижге асығады. Ал париждіктер Астанаға асығатыны бізді қуантады. Көшіп келіңіз ендеше. Avec plaisir. J'y reviendrai volontiers, d'autant plus qu'il y a des femmes exceptionnellement belles ici. Қазақстандық жалпы әйел адамдарды өте әдемі екен дейді, жастар өте әдемі екен дейді. Бәрекелді, рахмет. Ал енді Жан мырзаға айтар алғысым шексіз. Енді Сұлтан мырза, енді бұл көрме қай уақытқа дейін жалғасады? Ұлттық музей деп айтып жатырсыз. Енді бұл жалпы бұл проект жоба мәдениет және спорт министрлігінің қолдауымен, сол мәдениет және спорт министрлігінің қаржыландыруымен өтті. Бұл көрменің ашылуы фотовыставканың 1-ші шілде күні болса, 18-ші шілдеге дейін ол жалғасады. Ол жерде тек қана біздің қонақтардың емес, өзіміздің Асылхан ағаларымыздың, Шүкір ағалардың бұрын ел көрмеген фотографиялар бар. Мысалға, жаңағы елбасымыздың 22 жастағы әлі ешқандай жерде жарияланбаған. Сол сияқты Шакен Аймановтың, Әзірбайжан Мәдиул Мәмбетовтердің де көп халық көрмеген фотолары бар. Бұл жерде тақырыптық көрме ме, жоқ әлде барлық тақырып қамтылған ба? Бірінші жолғысын біз жалпы ең құнды фотоларды қоюға тырыстық, жалпы тақырыптың аясына қыспадық. Жақсы, осы орайда мен Жан мырзадан бір сұрақ сұрай кетейін. Көбінесе қандай тақырыптарда сурет түсіргенді қалайды? À quel genre vous préférez le plus? À quel genre vous photographiez le plus? Ma spécialité, c'est la photographie de nu, la photographie de femmes nues, le nu académique. Жалпы нью фотографиясы бұл кісінің мамандығы болып келеді. Нью жанры. Et la photographie de portrait. Және де портрет. Портрет және нью жанрындағы. Et dans les deux domaines qui sont mes domaines préférés, je fais beaucoup de masterclass dans le monde entier sur le nu et le portrait. Жалпы осы жаңағы екі салада мен көптеген мастер-класстар өткізіп отырамын дейді. J'ai d'ailleurs publié des livres de nu et des livres sur la lumière, sur la technique. J'ai publié 6 livres. Нью жанрында бұл кісі көптеген кітаптар шығарған. Мен кішкене толықтырып өтейін. Өйткені біз бұл Жан мырзаны шақырғанға дейін біз хат жазыстық, бұл кісінің шығармашылығымен айналыстық. Бұл тек Европада емес, әлемде көптеген үлкен құрлықтарда арнайы шақыртулармен мастер-класстар, сабақтар берген. Енді әсіресе бұл өте жақсы көретін нью жанры деген, енді бұл әйел сымбатының дене сымбатын жарнамалауда үлкен компаниялармен жұмыс жасаған. Au niveau du portrait, par exemple, tu peux ajouter que j'ai regardé en ville, j'ai vu beaucoup de gens qui étaient trop photogéniques et intéressants à photographier. Жалпы осы Астана қаласында, орысша айтқанда фотогеничный дейді ғой, жастарды мен байқадым деп отыр. Бұл кісіге қатты ұнады. Жақсы, қуаныштымыз енді. Ал енді жалпы Сұлтан мырза, енді соңғы сұрақты өзіңізге қоя кеткенде жөн көріп отырмын. Жалпы қандай да бір дәрістер өткізіліп тұрады ғой? Осы фотографтармен кездесулер ұйымдастырылып тұрады сонымен қатар, иә? Енді бұл кісілермен біз жаңағыдай келісім жасап жатырмыз. Тек қана бұл бір уақытта емес,
мысалға бұл кісінің өзіне бір жаңағыдай фото шығармашылығымен өзінің көрмесін ұйымдастырсақ, сол сияқты бұның жақсы жолдастары жаңағы келіп суретке түсіргендерін жібергенде басқа танымал әлемнің басқа мемлекеттердегі түкпір-түкпіріндегі достарының барлығы бұған хат жазды. Міндетті түрде бізді хабарландырып тұр. Бізде ол жаққа барғымыз келеді деген. Енді бүгінде мысалға осы астаналық сағат бұйыртса 11-де астаналық фото өнермен айналысатын азаматтардың барлығы бас қосып, осы фестиваль аясында жасалынған жұмыстарды қорытындылап, мастер-класстар өткізуге дайынбыз. Жақсы. Ендеше студияға келген үшін Жан Туркол мырзаға айтар алғысымыз шексіз. Және де біздің сыйлығымыз бар. Қазақстан ұлттық телеарнасының атынан мына тамаша дүниені өзіңізге тарту еткенді жөн көріп отырмыз. Мінекей қазақтың әдебі оюымен безендірілген осы бір тамаша туындыны табыс етеміз сізге. Dis-lui que je remercie vivement parce que j'ai remarqué en visitant donc le truc que le Kazakhstan avait également cet art-là. Et dans cet art, il est très très efficace et très très beau. Il y a de très très jolies choses. Et j'ai vu vraiment de jolies choses. Celui-là est particulièrement joli. Мен жалпы өз алғысымды білдіремін деп отыр бұл кісі. Мен Қазақстанда байқағаным осындай қол өнерден өте дамыған, өте әдемі. Жалпы маған қатты ұнады. Бәрекелді, рахмет сізге. Сұлтан мырза, өзіңізге айтар алғысымыз шексіз. Және 18 шілдеге дейін ұлттық музейге барыңыздар, өйткені ол жерде бүкіл әлемнің ең мықты менмін деген марғасқа саңлақ фотографтарының үлкен көрмесі өтіп жатыр. Тамашалаңыздар. Мерси Баку, Жан Туркол мырза, студияға келгеніңізге алғыс білдіреміз. Ал біз бағдарламамызды одан әрі қарай жалғастырамыз.